Сәлем баршаңызға, менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен өте дәмді тамақ дайындайтын боламыз. Бұл тамақты әр жерде әрқалай атайды. Маш палау, маш аба, маш кішірі деп атайды. Осы тағамды өзім жасайтын жолымен бөлісемін. Менің арнама тіркеліп, видеоның соңына дейін қараңыздар. Ең алдымен қазанды қыздырып, оған май құйып, етті салып, қызарғанша жақсылап қуырып аламыз. Үстіне пиязды саламыз, оны да араластырып жақсылап қуырамыз. Кішкене қызарып, осындай алтын түстес болғанда, үстіне картоппен сәбізді саламыз. Мен картопты 4-1 етіп, сәбізді ұзынша етіп турап алдым. Өте әдемі көрінетін болады. Үстіне болгар бұрышын саламыз. Ол өз қалауларыңызша, егер дәмі ұнамайтын болса, салмасаңыздар да болады. Жақсылап қуырамыз. Сосын үстіне томат пастасын саламыз. Жақсылап араластырамыз. Үстіне енді су құямыз. Суды құйып, сосын машты тазалап, 2-3 рет тазалап жуып аламыз. Сосын осы суды құйғаннан кейін қайнамай тұрып, машты саламыз. Қайнап шыққаннан кейін орта отқа қойып, дәл осылай маш жарылып шыққанша, езіліп піскенше дәл осылай қайнататын боламыз. Жақсылап қайнап, жарылып, жұмсақ болып, кішкене қоюланып, дәл осылай пісіп шығады. Міне барлық маш жарылған, суы кішкене азайған. Осы жерде күрішті салудан алдын, егер суы аз болатын болса, су құйсаңыздар болады. Тұз саламыз, тұзын көреміз, жақсылап араластырамыз. Сосын үстіне күрішті тазалап жуып саламыз. Жақсылап араластырамыз. Сосын бетін жауып, кішкене қайнағанша күтеміз. Сосын қайнап шыққаннан кейін орта отта дәл осылай суыны кішкене тарттырып алатын боламыз. Тоқтаусыз астына араластырып тұрамыз. Асты алып қалуы мүмкін, сондықтан тез-тез араластырып тұрамыз. Тағда бетін жауып, баяу отқа қойып пісіретін боламыз. Тағда 10 минуттан кейін дәл осылай ашып араластырып қоямыз. Міне көріп тұрсыздар, әлі суы толықтай тартылмаған. Кішкене араластырып барып, тағда бетін жауамыз. Тағда төмен отта осылай пісіріп алдық, суы тартылды. Міне дәл осындай қоюлықта болып пісіп шықты біздің тағамымыз. Саламыз ыдысқа, ортасына қолдың таза күйдірілген сары майын салып, дастарханға тартсаңыздар өте дәмді болады. Бірақтан бұл май міндетті емес. Біздің отбасымыз дәл осылай маймен жегенді ұнатады. Өте дәмді тағам болады, ыстықтай. Отбасыларыңызға ұсынсаңыздар ұнайды деп ойлаймын. Видеоның соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Сіздер де жасап көріңіздер. Сіздерге қызық болса, менің арнама тіркеліп лайк басып, достарыңызбен бөлісіп кетуді ұмытпаңыздар. Менің арнамда өте қызықты, оңай рецепттер бар.